Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Назарларыңызда емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым және техника қайраткері, техника ғылымының докторы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры, академик Ғалымқайыр Мұтанов мырза. Ғалеке, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді мынау ғылымның жолы ауыр жол. Жалпы аталған саланы таңдауыңызға не себеп болды? Әлде бұл жалпы көкейіңізде, бала кезіңізден ұялаған арман ба? Деген алғашқы сұрағымыз. Ғылым жолында келу себебі біріншіден ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің деген қазақтың жақсы мақалы бар. Менің әкем де шешем де ауылдың мұғалімдері болған. Жастайымыздан бізді осы білімге құштарлыққа тартып, сонымен қатар мына өзіміздің ұлтымызда шыққан белгілі азаматтарды, ғалымдарды үлгі ретінде бізге көрсетіп, тәрбиелеп өсірді. Сол себепті жас кезінен сол ғылымға деген құштарлық сол себепті деп ойлаймын. Өйткені шында да біз мектепте оқып жүрген кезде Қазақстанның ол кездегі Совет Кеңес одағының ғылым өте қарқынды дамыған, әлемдік деңгейдегі болған. Сол себепті оған ұмтылу мен ойлаймын бір табиғи жол деп. Өйткені жалпы қазақ балалары әсіресе қанына ұлттық тәрбие сіңген балалар білім мен ғылымға әрқашанда құштар келетіндігін айтқым келеді. Енді сіздің енді ғалымдығыңызбен бірге мынау сөз әлеміне жақындығыңызды да білеміз. Яғни енді мынау өнер жазатын да өнеріңіз бар. Жалпы мұндай бейімділіктің төркінін қайдан іздесек болады сіздің енді? Біріншіден әрине егер қазақ жолымен айтатын болсақ, мүмкін тұқым қуалаушылық болар. Өйткені менің шешем де жақсы өз ойларын осы өлең ретінде жазып отыратын. Әкем де көп ізденіп журналистика саласында одан екі кітап жазып кетті өмірден өткенше. Ал енді үлкен аталарымызда да сондай қасиеттер болған. Бірақ менің өлімге келген себебім соңғы осы уақыттарда келіп жатқан. Өйткені көп мәселелер ойда жүреді, көңілде жүреді. Оны бір қағазға жеткізіп, оны бір жұртпен бөлісетін, немесе соларға бір өз пікірін жеткізейін деген жолдың бірі деп мен өзім солай өлеңді қабылдап, одан кейін өз ойымды сол өлең арқылы жеткізіп жатырмын. Біріншіден әрине көп отырып, бірнеше парақ жазу болған уақытта келе береді. Бірақ сол ойды нақты өрнектеп, өлеңнің қалпына салып жеткізу өте бір жақсы жол деп ойлаймын. Одан кейін қатты әсер ететін әрине бізге жалпы қазақ зиялыларына Абай. Абайдың біріншіден ғақлия сөздері, екіншіден үлкен ұлы поэзиясы. Абайды оқып тәрбиеленген адам әрқашанда Абайға ынтық құмар болады. Сонымен қатар Абайдан үйренеді, Абай арқылы өзін өзі дамытады деп мен ойлаймын. Енді мына жүрек түкпірінен лықсып келіп қалған бар көркем ойды бір енді көркін қашырмай түсірудің өзі бір үлкен өнер ғой. Және бір уақыт талады, жаңа айттыңыз ғой, уақыт талады, уақыт жоқ. Біз енді бұл өлеңдеріңіз жарияланды ма? Бірінші сұрақ. Екіншіден ол әлде бір қойын кітапшаңызға ғана түртіп жүретін өзіңіздің бір хоббиіңіз ба бір? Ол бас кезінде жаңа да айтқандай ойды жаңағы өлең ретінде түртіп жүретін болған. Қазір саны көбейгеннен кейін кітапшаға айналды. Сонымен қатар бірнеше әлем тілдеріне аударылды. Фарсы, түрік, орыс, украин, ағылшын тілдеріне бір қуанарлық жағдай пікірлер мен өз көңілімнен шығып жатыр. Одан кейін ойлайсың, босқа жазбайды екенмін деп. Енді мынау сіздің болмысыңызға, сіздің қазіргі отырыңызға қарап, сіздің енді 60-қа келген деп айта алмаймыз ғой енді. Бейіл енді 60-қа келдіңіз, 60-тың асқары асуына шықтыңыз. Бұның бір себебі бір сіздің бір спортқа жақындығыңыз себеп болды ма деп ойлаймыз. Дзюдодан КСРО-ның жаңағы кешегі кеңес одағының спорт шеберлігі нормасын орындау болу оңай емес екенін біз білеміз. Жалпы осы спорт сізге не берді? Біріншіден спортқа тағы келу жолдарын айтатын болсақ, әр қазақ баласы жастайынан әсіресе ауылда өскен балалар еңбекпен шыңдалып өседі. Одан кейін ауылда жүрген кезде күреспейтін балалар жоқ. Одан кейін
өзіне бір жақсы мақсат қойып, жалпы әрқашанда мына спортты өзіне серік қылып отыратын болсаң, әрине жетіліп отыруға көзіміз жетіп отыр. Ол біріншіден мінезді қалыптастырады, жаңа өзіңіз айтқандай. Екіншіден жақсы денсаулыққа әсер етеді. Үшіншіден әрине бұл әр адамның өзінің бір бос уақытында бір жақсы іспен айналысқысы келеді. Ал әрине жас кезде көбінесе мына спортқа біз ынтылатынбыз. Сол себепті спортқа келу жолы біріншіден жаңағы жастайынан еңбекпен, сонымен қатар жас кезінен спортпен шұғылданғаннан кейін оны әрі қарай жетілдіру арқылы жақсы бір көрсеткішке жетуін біз өз студент кезінде дәлелдедік деп ойлаймын. 90-шы жылдары тәуелсіздігін енді ғана алды ғой еліміз. Сол кезде мемлекет білімді кадрларға тапшы болды, әсіресе мынау техникалық ғылым саласындағы ғалымдар дейміз ба, білімді адамдар өте бізде тапшы болды. Сол кезде өзіңіз сияқты ғалымдардың, жас ғалымдардың көмегі айрықша болды деп ойлаймыз. Сол қандай үлес қоса алдыңыздар сол кезде еліміздің, тәуелсіз еліміздің аяқтан тұруына, қабырғасының қатайып, бұғанасының бекуіне сол кезде? Өте жақсы сұрақ. Мен өз жасым ғылымға ерте бастадым деп ойлаймын, өйткені университетті бітіре салып Москвада 12 жылдай, 2 жыл тәлімгерлік, научный стажировка дейді. Содан кейін 3 жыл аспирантура, 3 жыл докторантура, сол 70-ші жылдың аяғы, 80-ші жылдың басынан 90-ші жылдың басына дейін сол Москвада жақсы іргелі білім жан жақты, сонымен қатар өз салам бойынша біраз білімді жетілдірдім деп ойлаймын. Сол себепті біздің тәуелсіздік басталған кезде мен ол кезде Москвада тек қана өзімнің диссертациямды қорғап, ғылыми диссертациямды қорғап, ең жас доктор болып саналған. Ол 90-шы жылдардың басы болатын. Сол кезде өзімнің ұстазым, жетекшім Лев Александрович Пучковтан, ол кісі Москваның мемлекеттік Тау-кен университетінің ректоры, бір жағынан автоматтандыру жүйесінің басқару жүйесінің кафедрасының меңгерушісі болатын. Сол кісі, оларға да жас маман керек болып, сол Москвада сол оқу орнында қалуды ұсынған болатын. Бірақ біздің еліміз тәуелсіз алып жатқан кезде қарап отыра алмайды екенсің. Біріншіден өзің білімді, өзің жинаған тәжірибеңді, одан кейін сол жасаған еңбектерінді елге жеткізсем деген оймен сол 90-шы жылдың басында мен елге оралдым. Ол кезде жоғары оқу орындарына ғылым докторларын қою бір үрдісі болатын. Сол кезде жас доктормен қатар бір жылдан соң жас ректор болып Солтүстік Қазақстан университетіне ректор болып тағайындалдым. Енді сол кездегі Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне басшы болып барғаныңызды есімізде, ол кезде 7 жыл басқардыңыз. Одан кейін мынау Шығыс Қазақстандағы Өскемендегі Серікбаев атындағы техникалық университет басқардыңыз. Сол кездерде сіз басқарған жылдары сол университеттер еліміздегі ең алдыңғы қатарлы оқу орындарының біріне саналды. Осының сыры неде жалпы? Жалпы менің мамандығым автоматизация және басқару деп аталады. Одан кейін мамандығым сондай болғаннан кейін өз кәсіби бағытымды жан жақты зерделеп, соны тәжірибеге, өндіріске, жалпы нақты өмірге қалай кіргізсем деген маман ретінде менің үлкен ұмтылысым болды. Өзім жасаған модель, басқару моделі, соны бірінші болып мына Солтүстік Қазақстан университетіне енгіздім. Одан кейін сонда 7 жылдан басқарған кезде 31 қиын жылдар болатын, 90-шы жылдар. Өте жақсы көрсеткіштер болғанын айтқым келеді, және сіз де оны растап отырсыз. Өйткені барлық университеттер өзінің ғимараттарынан айырылып, өздерінің деңгейлерін жоғалтып жатқан кезде ол университет жақсы дамып көтерілді. Мысалы 7-8 ғимараты болса, мына қиын жағдайда мен оларды қайта университетке қосып, үлкен студенттік қалашық, сол 17 корпуспен аяқтап кеттім. Одан кейін ерекше мән бергеніміз жаңа технологияларды ендіру. Соларды өз жемісін бере білді. Сондай тәжірибе жинақтағаннан кейін 1,5 жылдай мына министерствода, одан кейін Солтүстік Қазақстан университетінде. Одан жалпы басқаруда мына тенденция дейді, мына үлкен ағымды байқап отыру керек. Қазір неге сұранысқа ие?
қандай бағыт өз жемісін жақсы келеді, соған сәйкес қандай іс-шаралар қолдану керек. Соны бір жүйелеп отырып еңгізсе, жетістік өз келетін көзім жетеді. Өйткені біріншіден ұжымға адал болу керек, ұжымды сендіре білу керек. Ұжым артынан ере білетін болса, ойлаймын, алынбайтын қамал жоқ, аспайтын асу жоқ деп. 7 жыл болды, біздің еліміздің жаңағы еліміздегі білім саласындағы бір үлкен көшбасшысы болып саналатын Қазақ ұлттық университетінің Әл-Фараби атындағы, соны басқарып келесіз. Жалпы осындағы оқу әдістемесінде, халықаралық мынау не жүйесінде, жаңа қарым-қатынас жүйесінде студенттердің әлеуметтік жағдайын жақсартуда қандай жұмыстар жасалды? Әрине, мындай үлкен іргелі, үлкен қара шаңырақты басқару үлкен мәртебе, сонымен қатар үлкен жауапкершілік. Сол себепті елбасының үлкен тапсырмасы бар осы іргелі университетті әлемдік деңгейге көтеру бағытында. Сол себепті келген күннен бастап мына жинақталған тәжірибенің негізінде жаңа мына зерттеу университеті, әлемдік деңгейдегі зерттеу университетінің мына моделін қалыптастырып, соған трансформация жасауға кіріскен болатынбыз. Соның жақсы нәтижесінде соңғы мысалы 5 жылда біздің университет 700-ші орыннан, әлемде мысалы 20 мың студент университет бар, 20 мыңнан аса, оның 800-і үздік болып саналады. Соның ішінде мен келген кезде университет 700-ші орын болатын. Қазір соңғы жылдары 236-шы орынға дейін жылжыды. Бұл әлемдік деңгейдегі үлкен көрсеткіш, сонымен қатар берілген жақсы жұмыстың бағасы деп өзім солай қабылдаймын. Өйткені осындай үздік 300 университетке бұрынғы Совет одағынан ИКА университеті кіріп отыр. Бұл әлемге белгілі, кезінде Совет дәуірінен үлкен қалыптасқан университет, мына Москваның университеті Ломоносов атындағы, одан біздің Қазақ ұлттық университеті Әл-Фараби атындағы. Ол шынында да Қазақстан үшін жақсы көрсеткіш. Ал мына студенттермен қалай қарым-қатынас жасап жатыр деген сұрағыңызға келетін болсақ, студенттерді біз мысалы оған да мына қарым-қатынасты, көзқарасты басқаша қойып отырмыз. Біріншіден бұл студент біз үшін мына объект немесе субъект ретінде емес, оқытудың немесе тәрбиелеудің, ол біздің әріптесіміз деген бірінші келгеннен бастап. Біздің жасап жатқан істеріміз біреу, алға қойған мақсатымыз біреу. Сондықтан мұғалім құрамы болсын, студенттер болсын, ректордан бастап жай лаборант болсын, жай студент болсын, барымыздың әріптестеріміз. Өйткені университетін деңгейін көтеру керек, білім саласын жоғары деңгейге көтеру керек, алып жатқан білімді. Одан кейін бізге дамуымызға кері әсер ететін әдеттерден құтылуымыз керек. Ол да бар екенін біз мойындаймыз. Сонда ғана біз мына әлемдік деңгейде өркениетке жақын, өркениеттің бір заманауи талабына сай ұжым бола алатынымызды түсіндіріп те, сол бағытта жұмыс жасап та, соның нәтижесінде осындай көрсеткіштер болып жатқанын айтқым келеді. Жаңағы 700-ші орыннан 236-ға дейін көтерілдіңіздер ғой енді. Мысалы, сол қандай критерийлері қандай? Мысалы, бағаланудың, жалпы баға берудің критерийлері қандай? Бұл біріншіден академиялық сұрақ дейтін, қаншалықты оқу жүйесі жақсы деңгейге қойылған, қаншалықты сапалы білімді студенттер алатынына жағдай жасалған. Оның түгін бағалайтын мысалы халықаралық деңгейдегі сарапшылар. Сол себепті олардың өздерін жаңасы айтқандай өзінің критерийлері бар. Ол бір бағыт, жаңағы академиялық бағыт. Екіншіден ғылыми жұмыс қаншалықты жүрген, қаншалықты жоғары деңгейде ғылыми жұмыс көтерілген. Ол да өздерінің методикасымен саналады. Ол жағынан айтатын болсақ, әлем жалпы ғылыми жұмыстардың Қазақстандағы соның 1/4-ін біздің университет атқарып отыр. Әлемде наукометрика дейді, қаншалықты жарайланып болып жатыр ғылыми жетістіктердің үлкен журналдарда, оның да 1/4-і біздің университеттің ғалымдарының үлесінде. Ол да көрсеткіштер жақсы еленіп жатыр. Одан тағы бір үлкен бағыт мына жұмыс берушілердің бағасы. Өйткені университеттің әр кәсіпорын өзінің өнімі бар, ал университеттің өнімі біздің түлектер. Түлектер ертең кәсіпорынға келген кезде қаншалықты оның жан-жақты дайындығы бар, мына біліктілігі қандай, иә, соған қарап оларды өз бағасын береді. Сондықтан бұл өте бір интегралдық жүйеде бір қорытындылған үлкен бір көрсеткіш. Алдымызда үлкен мақсаттар тұр, алда болашақта 200-ге кірсек деген.
ол жағын да қазір қарастырып жатырмыз, бірақ ол оңай мәселе емес. Университеттің әлеуетін көтеруіміз керек жалпы. Ол енді жалпы мына мемлекеттік деңгейде үлкен істеп мен өзім қабылдаймын, өйткені неғұрлым жақсы университеттер қоғамда елде болатын болса, университет елдің де бағасы солай болады. Мысалы, Кембридж Оксфорд десек, ой Англия деп шығамыз. Керісінше Англия десек, Кембридж Оксфорд дейміз. Массачусетс немесе Колумбийск университеті дейтін болса, Америка дейміз. Сондықтан да бізде де өз елімізде, Қазақстанда сондай әлемге аты танымал, жағымды, жақсы университеттерді көбірек шығарсақ, Қазақстанның да беделі өседі, мына жалпы имиджі де басқаша болатынына мен сенемін. Енді кезігін мемлекеттің қауқары, кезігін мемлекеттің әлеуеті, мынау ғылымның өндіріске енгізілу деңгейіне байланысты, ғылымға байланысты дейміз ғой. Әсіресе мынау қатты дамып отырған қазіргі мынау жаһандану бір белең алып отырған жаһандану үрдісі 21-ші ғасырда ғылымның маңызы айрықша. Осы ғылым жаңалықтарының өндіріске енгізілу, өндіріске дейінгі жолы қаншалықты қысқарып жатыр қазір? Сіздердің өздеріңізде тек қана мынау студенттердің ғылыммен, жалпы мына ғылым саласына бейімдеу, ғылымға тәрбиелеу дейміз ба, кәдімгі баулу мәселесі қалай жүзеге асып жатыр? Және осы саланың жалпы ғылым өздеріңізде дүниеге келіп жатқан ғылым жаңалықтарының, жаңа айтып отырмын ғой, өндіріске енгізілу мәселесі, соған қадағалау мәселесі дейміз ба, қалай жүзеге асып жатыр? Өте дұрыс, өйткені қазіргі уақытта елдің әлеуеттігін көтеретін қазір университеттер болып келе жатқанын біз мойындауымыз керек. Өйткені бұл жерде тек қана білікті мамандар емес, жаңағы сіз айтқандай ғылым, одан кейін жаңағы инновация осы университеттерден шығу керек. Оны әрі қарай жаңағы сіз айтқандай өндіріске жол табу керек. Сол себепті енді біз жаңа жүйе өз елімізде қалыптасып жатыр. Оның инновациялық жүйе болу керек, сол жүйе қалыптасып келе жатыр. Бірақ әлі де көп кедергілер бар екенін айтқым келеді. Біріншіден, мысалы, әр ғалым өзіндегі ойын, өзінің үлкен ғылыми жобасын тезірек өндіріске кіргізу үшін өндірісте ынталы болу керек. Ал қазір жағдайда қарайтын болсақ, біздің ол жайында елбасы өте қысын айтып келе жатыр. Біздің экономикамыз негізінен мына минералдық ресурстарға негізделген. Ал болашақ мына білімге, ғылымға, инновацияға негізделген экономика болу керек. Сол себепте болашақта біздің түлектер диплом алып жұмыс істеп жүретін емес, а керісінше университетті бітіргеннен кейін жаңа жұмыс орнын жасайтын мүмкіндіктер тудыруымыз керек. Сондықтан қандай кедергілер бар, оны түгел қазір алып тастайтын уақыт жетті деп ойлаймын. Ал жалпы мынадай дәліз дейді, коридор, мына идеядан, жобадан мына өндіріске дейін жақсы бір дамитын бір дәлізді біз әлі қалыптастырып болған жоқ деп ойлаймыз. Сол себепті университеттерді қазір мына еліміздің деңгейінде инновациялық экономиканың субъектісіне айналдыру керек. Сол кезде ғана жаңа экономиканы біз құра аламыз деп ойлаймын. Арада қарым қатынасы тығыз байланыс орнату керек дейсіз ғой. Міндетті түрде өндіріспен осы білім орындарының, жоғары оқу орындарының арасындағы байланысты нығайта түсу керек дейсіз ғой. Дұрыс, одан кейін жалпы нарық заңына бойынша сұраныс тудыру керек. Сұраныс әр нәрсенің дамуына тікелей әсер ететін, айтқым келеді, нарық заңы солай. Бұл енді былай қарасаң өзі бір бірімен тығыз байланысты нәрсе ғой. Мысалы, өндіріс қаншалықты мысалы ғылымға мұқтаж болса, егер өндірістен бізге мысалы жоғары оқу орындарына сұраныс түсетін болса, онда студенттерінде білім сапасы арта түседі мысалы. Сондықтан неғұрлым андай жаңағыдай орта кіші кәсіпорындар осы бағытта көріп дамыса, соған сұраныс тудырады. Ал өкінішке орай қазір бізде негізінен сұраныс тудыратын мына ірі кәсіпорындар, олар негізінен олардың бағыты мына шикізатқа негізделген. Олар жаңағыдай көбірек қазып, көбірек сатса, содан көп пайда түсіреді. Ал оны қазір негізгі бетбұрыс жасау үшін оларды да былай стимул жасату керек, оларды да тарту керек. Бірақ олар солай екен деп қарап отырмай, жаңа бағытта жаңа кәсіпорындар ашуымыз керек. Мына ғылыми сыйымдылығы мол, наукаемкий дейді. Солар кейін өздері сұраныс тудырып, әрі қарай экономиканы дамытады, ол мамандарды дайындау, ол жақсы кәсіби білікті мамандармен қатар жаңа үлкен жобаларға сұраныс туады.
жалпы айтып келе жатқан кезде мына елбасының мына үлкен жол болашаққа бағдар деген кезінде жаңа бір бағыттарды игеруіміз керек. Қазір алдымызда 4-ші индустриялық революция дейді. Ол жан жақты көп дамыған елдерде ол басталып кетті. Ол революцияны біз өзімізде жасамасақ, тағы да біз сыртта қалып қаламыз. Сол себепті оны кімдер жасайды? Білікті мамандар және алдыңғы деңгейдегі кәсіпорындар. Яғни мынау енді қазір мынау Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің мынау әлемдегі жетекші оқу орындарымен байланысы қандай деңгейде қазір? Тәжірибе алмасу бағытында оқытушылардың тәжірибе алмасуы, студенттердің барыс келісі деген сияқты мәселелерде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Әрине, ана университетті әлем деңгейде қай кезде мойындайды? Егер олар осы университетке сенімді болса, өзіне қатар тұтатын болса, оның белгісі университеттің арасында мына бірігіп мамандар дайындау. Одан бірігіп дайындағаннан кейін қос диплом беру. Ол енді біздің деңгейімізге қатар, егер сіздің дипломыңыз беріп жатқан біздің дипломмен сәйкес деңгей жағынан деп мойындау. Сол жағынан бізде жақсы көрсеткіштер бар. Әлемнің бірнеше университеттерімен біз қос дипломдық қазір жобаларды, программаларды, бағдарламаларды бастап кеттік. Біздің университеттің дипломымен қатар жаңағы әлемдегі белгілі университеттердің дипломын бірге алып шығады. Ол ең үлкен жақсы бір көрсеткіш. Сол жағын айта келетін болса, қазір біз мысалы Колумбия университетімен бірге магистрлердің қос дипломды шешіп беріп жатырмыз. Жақында ғана мен бір ай бұрын Сарбона университетін, Сарбона Дидро дейді, университетінің келісім шартқа қойып, осы келесі жылдан бастап жаратылыстану бағыты бойынша химия, физика, математика, одан кейін жаңағы юриспруденция қосылып отыр, қос диплом бере аламыз. Ол шында да Сарбон кезінде олар білді ме осы Қазақстанда осындай университет бар екенін? А қазір өздері мойындап екі дипломдық үлкен жобаға бірге шығып отырмыз. Бәрекелді. Алла енді сәттілік тілейміз сіздерге. Ғылым саласында, білім саласындағы халықаралық деңгейдегі мынау сыйлықтар бар ғой жаңағы. Соның ішінде мынау ислам мемлекеттерінің өзінің бір тағайындаған сыйлықтарын жаңа бір сөзіңізде айтып қалдыңыз. Соған бір бізге марапаттау бір құрметіне ие болдық деп. Ол қандай сыйлық? Жалпы ол кім, не үшін беріледі? Кімдерге беріледі деген сияқты қандай жетістіктер үшін бұл тапсырылатын сыйлық? Ол шынында да біз үшін үлкен мәртебе деп ойлаймын. Қазір мұсылман елдерінде ғылымға, білімге деген құлшыныс, оны әрі қарай дамыту деген жақсы деңгейде дамып келе жатқанын айтқым келеді. Ол жайында бірнеше мемлекеттік емес халықаралық ұйымдар жақсы жұмыс жасап жатыр. Қамсат деген бар, мына мұсылман елдерін ғылым жайында біріктіреді. Одан кейін ең үлкен орталық мына ИСЕСКО дейді, мына мұсылман елдерінің ЮНЕСКОсы болып саналады. Олар жылда қадағалап отырады, әр елде әр қандай ғылым қандай деңгейде дамып жатыр, оның негізгі жетістіктері қандай, соған қарап өз бағасын беріп отырады. Жаңағы айтқан сұрақ бойынша олар екі жылда бір рет өздері жақсы деңгейде ғылыми зерттеу жасап жақсы нәтижеге жеткен мұсылман елдерінің ғалымдарын әлемдік деңгейде бағалап, ислам сыйлығы деп аталады. Соны мысалы мен 2016 жылғы еңбегіме байланысты экономикалық процестерді модельдеу бойынша үлкен еңбегімді бағалап, алтын медальмен бірнеше ақшалай қаржылай сыйлық жасады. Ол мен үшін үлкен мәртебе. Сондықтан болашақта егер осындай іс шаралар өз бағытында жақсы дамып, жақсы ғылыми жобалар қолданылып отыратын болса, мұсылман елдерінің өкілдері де осындай биік көрсеткіштерге жетіп, соған лайықты сыйлыққа ие болатынына мен сенімдімін. Атақты КазГУ қалашығы жалпы мынау еліміздегі бірден бір жалғыз десек те болады үлкен кампустардың бірі ғой енді. Жалпы мынау жатақханалар тұрып жатқан студенттердің, оқытушылардың әлеуметтік жағдайы, оларға көрсетілетін қызмет деңгейі осы уақыттың ішінде соңғы 20 жыл дейміз ба, соңғы өзіңіз басқарған 7 жыл дейміз ба, қаншалықты қазір өзгерді, қаншалықты өзінің бір несіне жетті, талапқа жауап беретін жұмыстар жасалды? Жалпы әрине мен қазір отырып осындай жақсы деп мақтасам, енді мүмкін ыңғайсыздау болар, бірақ өздеріңіз келіп соны бір суретке түсіріп сол жерде
зерделеп қарап кетсеңіздер үлкен нұр үстінде нұр болар деп ойлаймын жалпы деймін да. Өйткені қазір біріншіден студент қалашықтың келбеті өзгерді, толық келбеті өзгерді. Соңғы жылдары бір ондаған жаңа ғимараттар іске қосылды. Оның ішінде ең маңыздысы әл-фараби атындағы үлкен бұрынғы кеңес одағының заманындағы елдермен салыстырғанда соның ішінде ең ірі кітапхана, әл-фараби кітапханасы. Сонымен қатар жас ғалымдар үйі тапсырылды. Үлкен Баладин атындағы бассейн тапсырылды. Керемет деген студенттерге арналған жалпы қызмет атқару орталығы тапсырылды. Ол шында да керебеттесі атыназай жақсы ғимарат. Қазір барлық жоғары оқу орнының өкілдері келіп, осы біздің жақсы тәжірибені өздеріне пайдаланып жатыр. Сонымен қатар бұрын бітпей тұрған математика, физика факультеттердің жаңа ғимараттары іске қосылды. Бірінші ірі жатақханалар оқу ғимараттары үлкен жөндеуден өтті. Айналып келген кезде біздің негізгі үлкен жобамыз Әл-Фараби университеті Smart City дейді. Мына ақылды қалашық. Болашақта ол үлкен жақсы өзінің елге, жұртқа, адамзаттың дамуына әсер ететін ол үлкен жоба Smart деген, ақылды деген. Оны кезде Әл-Фараби бабамыз айтып кеткен ақылды қала, қайырымды қала деп. Сол Әл-Фарабидің ілімінің негізінде біз Әл-Фараби университеті Smart City деген үлкен жобаны қолға алғанбыз. Біріншіден қайырымды қаланың тұрғындарын біз тәрбиелеуіміз керек. Қайырымдылыққа, имандылыққа, қарым-қатынасқа, барды бағалай білуге. Екіншіден жоғары технологиялық деңгейде олардың тұру, материалдық деңгейде жақсы тұру, тұрмысын жақсы деңгейге көтеру. Сондықтан мен өзім мақтан аламын. Біздің қазір қазгудың қалашығы әлемдік деңгейдегі кампустардың біріне айналды деп. Оған дәлел қазір әр жатақхана кірсеңіз, ол студенттер өз үйіндей санайды. Сондықтан біз оны жатақхана демейміз, ол студенттердің үйі, жас ғалымдардың үйі, магистранттардың үйі деп атаймыз. Өйткені шынында да 4 жыл, 5 жыл үйінен ажырағаннан кейін жаңа үйді осы жерде өздері жақсы көріп, оны жақсы ыңғайлы жасап, оны бұзбай, оны әрі қарай одан да әрлендіре түсіп, сол жерде тұрғын болса, оның және санасына біз айтқандай Әл-Фарабидің жақсы ілімін құйып, ілімді қайырымды қаланың тұрғыны ретінде біз қарайтын болсақ, шынында да ақылды қалашық сол жерде өз дамуын әрі қарай жалғастырады. Ол жоба қазір 5 жылдай қазір біздің университетте өз тиімділігін көрсетіп жатыр. Айналып келген кезде осы университет қабырғасында жақсы маманмен қатар жақсы адам, азамат болып қалыптасса, ол игілікті заман, орта, қоғам өзіміздің елімізде де болады деген біз сенімдеміз. Бәрекелді. Біз де енді сол амалдарыңызға Алла тағала сауаптан жазсын деп тілейміз. Ғалым Қайраға енді уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, өзіңіздің мағыналы әңгімеңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз ұжымымыздың атынан. Алла сізге деніңізге саулық, мына қызметіңізге абырой берсін. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямызда қонақта болған Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым және техника қайраткері, техника ғылымының докторы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ректоры академик Ғалым Қайыр Мұтанов мырза. Емен жақында мен біздің басында келесі кездескенше ағайын.